Жығылғанға жұдырық, Талғарда баласынан айырылып қара жамылған отбасының баспанасын бәзбіреулер өртеп кетті. Жақында ғана 16 жасар Шерзатты жер қойнына тапсырған аздай туыстары бірақ түнде үйсіз қалды. Жалаңдаған жалын лезде тарап, шаңырақтың түгі қалмай жанып кеткен. Қазір мен бала шағамды өздерінің үйіне жіберуге қорқып отырмын. Неге десеңіздер, 2 күн подряд уже сондай без номер машиналар келіп кетіп жатыр дейді. Немересі Шерзаттан айырылып жүрегіне шер қатқан Байқұс әже арнамызға 10-шы қазанда осылай сұхбат берген еді. Бекер безек қақпапты, марқұм жеткіншектің ата-анасы мен бауырларын бір құдай сақтапты. Өз үйлеріне қайтқанда не боларын кім білсін. Келес тәуліктің түнінде қаскөйлер баспанаға от қойып, шаңырақ түгел жанып кеткен. Қазір пожарлар келіп, сөндірген, бірақ көздеріңіз көріп тұрғандай міне, бүгін түгі қалмаған. Осылайша өрімдей жастың өзі кеткен аздай көзіндей болған ыстық заттар, естелік хаттар бәрі бірақ түнде күлге айналды. Аталған жайттан кейін 16 жасар марқұмның отбасын полиция қорғауға алып, өртке қатысты тергеу басталды. Оқиға орнына облыс прокуроры мен ішкі істер министрінің орынбасары да жедел жетті. Ішкі істер министрінің тапсырмасымен мен оқиға орнына келдім. Жедел іздестіру тобы құрылды. Менімен бірге ішкі істер министрінің өкілдері қызмет атқаруда. Жедел іздестіру тобының кезінде бейнежазбаларды тексеріп, және де куәгерлерді анықтау жұмыстарын атқарылып жатыр. Қылмыскерлер ұсталып, жазаға тартылатын болады. Қылмыстық іс министрдің ерекше бақылауында. Ал соңғы 10 күннен бері қорқынышты түс көргендей күйге түскен Шерзаттың туыстары бұл жасөспірімнің қанын арқалаған қылмыскерлердің қасақана жасаған әрекеті деп отыр. Нөмірі жоқ бөтен көліктердің баспананы айналшықтап жүргенін біраз адам байқаған. Заң өкілдері сақтық шараларын ертерек қабылдағанда оқыс оқиғаның алдын алуға болар еді деп өкпелі. МВД-ның қарастырған арқасы, Талғар әкімінің, облыс әкімінің қарастырып, күшті жұмыс атқарып жатқандардың арқасы үйден айырылып қалды қожа. Ұсталған адамдардың, сол жақтан шыққан адамдардың бәріне машина қойып беріп қойды. Бүгінде бәрі топырлап түнімен жүр. Жүргеннің не пайдасы? Артынша марқұмның әкесі де үндеу жасады. Баспанадан бұрын өзектегі өкпенің өрті күшті деді. Дегенмен арандатушылыққа ермеуге шақырып, барлығы заң аясында шешілетініне сенім білдірді. Қолдау көрсетіп жатсыздар. Алла разы болсын. Көп рахмет. Қазір ол қан төгіп өзі митингі шоғырланып, ол менің баламның ісінің жүруіне көптеген тоқтаулар болып қалады. Сол себепті өтініп сұрайтын. Саналы ел болуымыз керек қой. Менің қалауым балам үшін әділ сот, сол соңына дейін барамын. Облыс әкімдігі отбасыға баспананы қалыпқа келтіруге көмектесіп, уақытша жатақ беретінін жеткізді. Елдің есінеке түсін төртеу қылған оқиғаға қатысты депутат Асхат Аймағамбетов те пікір білдірді. Ол сай сүйегі сырқыраған салаға реформа керек деп отыр. Это большая трагедия. Бұл орны толмас қайғы. Ең алдымен марқұмның жақындарына көңіл айтамын. Аталған қылмыс құқық қорғау органдарына жүйелі реформаларды іске асыруға себеп болуы қажет. Балық көп екеніне бәрінің көз жетті. Енді полиция мен прокуратура ешкімнің жазадан құтылып кетпеуін қамтамасыз етіп, әділдік орнатуға міндетті. Айта кетейік, 4-ші қазан күні қаскөйлердің қолынан қаза тапқан Шерзат Болат көпбалалы отбасының тұңғышы болған. Қақсоққа қатысы жоқ, тәртібі түзу оқушы, спортшы атануды армандапты. Елдің намысын қорғаймын деп жүрген жеткіншек, әкесін қорғаймын деп ажал құшты. Айзада Оразалы, Еуразия 1-ші арнасы.